Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымыз байланыс желілері және коммутация жүйелері пәні бойынша оптикалық кабельдер тақырыбындағы сабағымыз. Бұл сабақты алу себебім, бұл тақырыпты өтудегі себебіміз балдар біздің қазіргі технологияның дамыған заманында, техниканың қарыштап дамып келе жатқанын өздеріңіз білесіздер. Оптикалық кабельдер осы байланыс саласында көптеп кездеседі. Тіпті қазір барынша барлық дамыған елдерде осы оптикалық кабельдерді қолданылады. Өздеріңіз білесіздер, интернеттің дамығанына 20 шақты жыл болғанымен біз қазір интернеттің жоғарғы жылдамдықтағы интернетті осы оптикалық кабельдер арқылы алып отырмыз. Мысалға, барлығымыздың үйімізде цифрлық телевидение, айдинет, яғни интернет телефонға байланыссыз жалғанып отыр. Міне бұлардың барлығы осы оптикалық кабельдердің пайдасымен жасалынып отырған. Енді біз өтілген сабағымыз, өтілген тақырып бойынша оқушылар бірінші реттік байланыс желісін қайталап өтейік. Жалпы осы кабельдер жайлы, кабельдердің түрлері жайлы, бұған дейін қолданылып келген кабельдердің түрлері жайлы біраз мағлұмат алайық. Үй тапсырмасына берілген сұрақтар бойынша жауап береміз. Өтілген тақырып бойынша бірінші реттік желі, жалпы бірінші реттік желі, осы байланыс саласында қолданылатын бірінші реттік желі, оның аппараттары жайлы кім айтады? Тағы да кім? Мөлдір. Желілердегі сигналдардың физикалық жолдағы арналар мен арнайы құралдар арқылы алыну жолын айтамыз. Яғни бұл желі сигнал пайда болған уақыттан бастап бірден осы бірінші реттік желі арқылы бізге беріледі. Жалпы кабельдердің құрылысы жайлы кім айтады? Симметриялы, коаксиалды. Дамир? Кабельдердің құрылысына келетін болсақ, кабельдер ең алдымен сыртқы қабықшасынан тұрады. Ол сигналды сыртқа шығармай, жерге жеткізу арқылы сыртқа шығармайды. Ал ол ең басты өзекшесі. Дұрыс. Өзекшені сыртқы ортадан қорғайтын, ылғалдан, судан қорғайтын. Әртүрлі кеміргіштерден қорғайды. Дұрыс. Оқшаулағыш дегеніміз сол сыртқы ортадан, ылғалдан немесе суықтан қорғайтын. Атмосфералық әсерлерден, әртүрлі кеміргіштерден, міне осы оқшаулағыш қорғайды екен. Дұрыс, жақсы. Енді кабельдердің осындай түрлері, яғни коаксиалды, симметриялы кабельдер, олардың құрамы осы ең негізгісі өзекшесі, яғни мыс сымнан жасалады екен. Енді осы мыс бізде қандай бағада сатылады? Өте қымбат, құны жоғары. Сондықтан мысты үнемдеу үшін осы талшықты оптикалық кабельдер келді қазіргі кезде. Осы талшықты оптикалық кабельдердің мыс сымдарымен және коаксиалды симметриялы кабельдердің байланыс саласында көбірек қолданылатын кабельдермен салыстырғанда көптеген артықшылығы бар екен. Сол артықшылықтарын дәптерге өзімізге жазып алайық. Бірінші артықшылығы жалпы оптикалық кабельдің бұл кең ауқымда, кең жолақты жағдайда, яғни біз қазір бір канал емес, бірнеше каналды көре аламыз, телевидениyaдан. Мысалға, цифрлық телевидениyaдан осы біз 100-ге тарта каналды көре аламыз. Міне бұл, яғни көп каналды ұйымдастыруға мүмкіншілік береді екен. Яғни талшықты оптикалық кабель көп каналды ұйымдастыруға мүмкіншілік береді. Екінші артықшылығы балалар, осы кабельдің құнының өте төмендігі және әртүрлі электромагниттік әсерлерден қорғауыштығының өте жоғарылығында. Яғни оның қорғау қабатының өте сапалы жасалғандығы. Оны біз мынау схемасына немесе осы кабельдің құрылысынан көре аламыз. Ең бірінші мынау біздің бірінші, яғни бұл өзекшеден тұрады. Өзекшеден, яғни жарық ағынын өткізетін өзекшеден тұрады. Оның айналасында оны қорғап тұратын гидромофты әртүрлі оқшаулағыштар болады. Ең ортасында мынау күштік элемент. Үшінші, яғни күштік элемент. Схемасын дәптерлерге түсіруге болады. Одан кейін кабельдің сыртында тағы да гидромофты, сарымен белгіленген гидромофты тағы да қорғаныштар болады да, одан кейін тағы да полимерлі қабықшамен қапталады. Полимерлі қабықшамен қапталады. Схемасын дәптерге салып отырайық. Одан кейін
диаметрі 1,5-2 мм шамасында болатпен қапталған тағы да қорғаныш қабаты тұрады. Мынау ең соңында тұрған 6-шы, ал оның арасы тағы да гидромуфты төсенішпен қапталады. Одан кейін барып полимерлі төсенішпен немесе оқшаулағышпен қапталады. Міне бұның қапталғанынан осы жерден ақ көруге болады. Яғни әртүрлі электромагниттік әсерлерден, мынау жарықты физикадан білесіңдер ғой, дисперсия құбылысынан сақтау үшін міне қаншама оқшаулағышы бар кабель. Осы бұндай жалпы алғанда мыс жоқтың қасында деуге болады. Яғни мыс бұнда жоқ. Тек қана мөлдір өзекшесі арқылы жарық ағынын таратады. Міне, енді осы оптикалық кабельдің ең негізгі элементі оптикалық талшық болып табылады. Бұл оптикалық талшықтың өзі бірнеше түрге бөлінеді. Яғни бір модалы және көп модалы. Яғни бір модты көп оптикалық кабельде балдар, бұл көп модты талшыққа қарағанда сапалы болады. Яғни өйткені өзекше арқылы тек қана бір сигнал өтеді, бір жарық сигналы өтеді. Міне осы жарық сигналының ешқандай әсерінсіз, ешқандай бөгеулерсіз бұл діттеген жеріне жетеді. Ал көп модалы талшықта, яғни онда бірнеше модалы өзекше болғандықтан, ол кезде бір-бірімен, яғни электромагниттік әсерлер, дисперсиялар болғандықтан, көп модалы талшық шамалы бөгеулерге, кейде шуылдарға өздеріңіз байқайсыздар, міне осындай бөгеулерге ие болады екен. Сондықтан бізде сапалы цифрлық телевидениеда, телефонияда, байланыс саласында осы көбінесе бір модалық талшық кеңінен қолданылады. Енді көп модалы талшықтың өзі екі түрге бөлінеді. Ол сатылы және градиентті талшықтар. Бұлар да осы сәуле шығарудың жолына қарай осындай екі түрге бөлінеді. Енді оптикалық талшықтарға қойылатын талаптар, негізінен талаптар. Яғни сәуле шығару көзі, яғни бірінші талабы, сәуле шығару көзі оптикалық кабель арқылы, яғни сәуле шығару көзінің конструкциясы бізде дұрыс жасалу керек. Сәуле шығару көзі кабельмен жүрген кезде ол діттеген жеріне тура жетуі керек. Ешқандай бұрмаланусыз тура жетуі керек. Сол кезде ғана біз сапалы сигналды ала аламыз. Мына жерде міне мынандай оптикалық кабельдердің түрлері. Мынау оптикалық кабельдердің түрлері міне мынандай түрлері бар, және мынау екінші түрі. Бір модалы талшықтың өзінің бірнеше түрі бар. Яғни бұлар өте сапалы, бұларды өте таза ұстау керек. Сондықтан олардың жаңағы ішіндегі шаң болмауы керек. Оның басында міндетті түрде қорғағыш коннекторлары болады. Яғни оларды ластанған жағдайда бұларды арнайы өзінің тазалайтын құрылғысы бар. Сонымен тазалаймыз. Егер ол тазаланбаған жағдайда, ластанған жағдайда біздің сигналымыз сапалы жетпейді. Енді бізде мынандай құрылғылар бар. Осы оптикалық кабельге арналған мынау оптикалық сәуле шығару көзі. Мен қазір осы сәуле шығару көзінен 1310 нанометр толқын ұзындығында сәуле жіберем, және екінші 1550 нанометр толқын ұзындығында сәуле жіберіп, оның мына құрылғы арқылы қандай қуаттылығын, яғни қуаттылығы қандай дәрежеде болады екен, соны біз анықтаймыз. Мысалы, мен бірінші мынау сәуле шығару көзін қосамын. Бізде қазір 1550 нанометр, яғни бұл бір модалы талшықтың толқын ұзындығы. Міне бұл өте сапалы сигнал бізге келіп тұрған. Енді бізге мына жерде қуат өлшегіште дисплейнан көруге болады, қандай қуатта сәуле келіп тұрғандығын біз осы арқылы көре аламыз. Міне 16-да уже мынау біресе төмендеп, біресе көтеріліп тұр. Жалпы 16-17 ваттық қуат аралығында біз сәуле алып тұрмыз. Енді осы кабель арқылы мен толқын ұзындығын өзгертемін тағы да, яғни 1310 нанометр толқын ұзындығында мен қайтадан сәуле жібердім. Мына жерде де біз 1300-ге
1310-ға өзгертемін. Бұл жерде де міне осы 14, 15 аралығында болады. Яғни бұл жерде де әр 30 секунд сайын 7 минут ішінде біз өзгерісті алып, жаңағы графигін сызамыз. Қуат пен уақыт аралығындағы графигін осы бойынша сигналдың қалай таралғандығын көрсетеді. Енді балалар, жалпы оптикалық кабельдер цифрлық телевидениеда қолданылады дедік. Яғни бізге цифрлық байланыс жүйесі керек, цифрлық байланыс жүйесі. Оның ішінде лабораториялық жұмыстарда мына бізге жаңадан келген аппараттар бойынша, яғни радиосигналдар, цифрлық сигналдарды біз мына аппаратпен ала аламыз. Енді цифрлық байланыс жүйесінде бізге модулятор және демодулятор, яғни бұлар жай түрлендіргіштер, жиілік түрлендіргіштер. Бұл жалпы алдыңғы сабақтарда айтып өттік, модуляция процесі, демодуляция процесін қалай атаймыз? Ол қандай қызмет атқарады? Процесс. Айта ғой, Сара? Орнымыздан тұрамыз. Яғни жалпы біз модулятор, демодулятор жиілік түрлендіргіштер. Ал модуляция процесі дегеніміз қандай процесс? Модуляция дегеніміз ол жоғарғы жиілікті төменгі жиілікке ауыстырғанда, Яғни түрлендіреді, дұрыс. соған кері процесті демодуляция. Демодуляция, яғни балдар телефония саласында жаңағы алған жиілігімізді, жоғары жиіліктегі сигналды дыбыстық сигналға айналдырамыз, немесе төменгі жиілікке айналдырамыз. Яғни бұл демодуляция процесі деп аталады. Дұрыс отыра ғой. Жалпы модулятор, міне біздің мынау стендімізде, лаборатория зертханалық жұмысымызда модулятор және демодулятор құрылғылары бізде жалғанып тұр. Енді мен сіздерге осы жерде сигналдың қандай жиілікте, яғни төменгі жиілікте ол қалай таралады, және жоғары жиілікте қалай таралады, мен соны сіздерге көрсетейін. Бірінші біз стендті қосамыз. Яғни бізде модуляцияның түрлері бар, онда өттік. Амплитудалық модуляция, жиіліктік модуляция және фазалық модуляция. Мен бірінші амплитудалық модуляцияны тексеремін. Бізде схема бойынша лабораториялық жұмыс жиналып тұр, яғни модуляция мен демодулятор жалғанып тұр өзара. Енді мына жерде осциллограф, бізде ең бірінші құрылғымыз осциллограф, яғни бұл арқылы біз сигналдардың таралу жиілігін көреміз. Міне мынау дисплейнен қазір ешқандай сигнал жоқ, сигнал жоқ. Енді мына жерде біз өлшеуішті мынау жерге тұйықтауға қосылады, ал мынаумен біз тексереміз, яғни қандай сигнал келіпті. Бірінші мына жерде 1 килогерц, яғни жиілігіміз 1 килогерцте біз жиілік береміз, жиілікпен сигнал береміз. Міне мынаны жерге тұйықтауға қосамыз. Одан кейін міне мынандай сигнал көрініп тұр, Міне цифрлық сигнал. Енді 2 килогерцке қоссам мен мынаны. 2 килогерцке қоссам, ол кезде жиілік қандай болады? Жиірек болады, балдар. Жиілік дегеніміз айнымалы токтың бір параметрі. Бір параметрі. Бұны біз электротехника пәнінен де айттық. Яғни біздің жиілігімізді графиктен көруге болады. Яғни бұл өте жиі түрде көрсетіліп жатыр. Енді мен тағыда 2 герц емес, килогерц емес, енді 100 килогерц берейін. Міне, ол кезде тіпті мүлде жиі, яғни токтың жиілігі, немесе сигналдың жиілігі не істеді? Артты, артты, балдар. Енді жалпы кабельдердің, балдар, оптикалық кабельдердің түрлері, қазір бізде Алматы қаласында заводы бар, осы оптикалық кабельдер шығаратын, және Россияда бар. Россияда да 4 түрін шығарады оптикалық кабельдердің, және біздің Алматы қаласында да осындай завод ашылған. Яғни оптикалық кабельдер, балдар, көп жерде қолданылады. Мына жерде оптикалық кабельдерді төсейтін қондырғылар, міне қондырғылар. Осындай кабель төсегіш, яғни бізде кабельді су астымен де, жер астымен де, әртүрлі топырақты аймақпен, тасты аймақпен, яғни осындай кабельдердің түрлері мысалға Ресейде шығарады. Ресей зауытында осындай кабельдер шығарылады. Енді оған арналған мынандай қондырғылар,
осы қондырғылар міндетті түрде жерді қазып 0,7 метр, яғни жарты метрден жоғары траншея қазып, сол жерлерге оптикалық кабельдер төселеді екен. Жаңа Дамир айтты, бізде оптикалық кабельдердің оқшаулағышы міндетті түрде әртүрлі атмосфералық жағдайға, әртүрлі мынау топырақ жағдайларына бейімделіп жасалады. Яғни әртүрлі кеміргіштерден, әртүрлі құбырлардан, мысалға жылу құбырларынан қанша метр қашықтықта орналасу керек дедік біз алдында? Яғни 2-3 метр қашықтықта. Ал ағашты, яғни орманды жерлерден 1 метр, 1,5 метр қашықтықта төселу керек. Және сонымен бірге басқа су құбырлары бар, жер астында. Газ құбырлары бар. Міне осылардың барлығында да осы кабельдер осындай түрде төселеді. Енді балалар, жалпы оптикалық кабельдер жайлы кімде қандай сұрақ бар? Түсіндік па? Алдағы уақытта, мысалға, кабельдердің осы оптикалық кабельдердің бұдан да сапалы түрлері шығарылады екен. Әртүрлі оқшаулағыштары әртүрлі болады екен. Тіпті ол кезде бізде алатын хабарламамыз, ғаламтордан алатын жаңалықтарымыз, яғни барлығы өте сапалы түрде болады деген сөз. Оптикалық кабельдерге қандай талаптар қойылады екен? Немесе қандай артықшылықтары бар басқа кабельдерден? Яғни симметриялы, коаксиалды кабель деп айтып жатырмыз. Енді балалар, біз оптикалық кабельдер туралы біраз мағлұмат алдық. Жалпы біз кабельдердің түрлері, соның ішінде симметриялы, коаксиалды және талшықты оптикалық кабельдердің құрылысымен таныстық. Олардың қолданылуымен таныстық. Және олардың қандай артықшылықтары бар, қандай жетістіктері бар. Сол жөнінде бізде оқушылар біраз сұрақтарға жауап берді. Жалпы түсінбеген сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Енді оқушыларға үйге тапсырма. Осы оптикалық кабель туралы, дәптерге жазып алайық, оптикалық кабель туралы өздеріңіздің ойларыңызды, жалпы кабельдің құрылысы жайлы, алдағы уақытта онан да жақсы кабельдер шыға ма екен? Яғни өздеріңіздің сұрақтарыңыз болса, соған дайындалып келесіздер және оптикалық кабельдер рефератын жазып келеміз.